Уралдық кәсіпкерлер АКШ-тың халықаралық даму агенттігінің рейтингінде үздік 10 шебердің қатарына енді. Шетелде көмек көрсету саласында АКШ-тың жоғары федералды мемлекеттік басқару органы Текимет шығармашылық шеберханасын тарихпен қазіргі заманды ұштастыра салт-дәстүрімізді насихаттай білген өнер үшін жоғары бағалаған. Жерлестеріміздің өнерімен тілшілерімізде танысып қайтты. Қолөнер шебері Салтанат Куспаева мен Тоғжан Бабиева туған елінде ғана емес, әлемдік арт сахнада да есімдері танылып үлгерген шеберлер. Топ 20 жылдан астам жұмыс істейді. Қазақстан Республикасы дизайнерлер одағының және қолөнершілер одағының мүшелері. Жақында олар АКШ-тың халықаралық даму агенттігінің үздік 10 қолөнерші әйел қатарына енді. Презентация произошла. Тұсаукесер Бішкекте халықаралық әйелдер кәсіпкерлігі күніне орай ұйымдастырылған форумда өтті. Форум аясында Орталық Азиядағы ел қатысуымен көрме өтті. USAID каталогы Орталық Азияның 5 елінің елу шебер әйелдер портфолиосынан құралған. Бұдан бұрын шеберлер Астанадағы Біріккен Араб Әмірлігіндегі Экспоға, Санкт-Петербург қаласында өткен Панайяхли халықаралық көрмелеріне қатысқан. Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында этникалық бағыттағы көрме ұйымдастырған. Аруларды халқының ұлттық мәдениеті мен дәстүрлері шабыттандырады. Ата-бабамыздың бізге қалдырған мұрасы қазіргі заманға сай өскелең ұрпаққа түсінікті болуын қаладық. Қызықты, әдемі және стильді болу басты мақсатымыз. Бұл жастардың да үлкендердің де қызығушылығын арттырады деп ойлаймын. Қолөнершілердің шығармашылығына деген қызығушылық пен танымалдылық пандемия кезінде өскен. Сол кезден бастап отбасылық шежіреге жиі тапсырыс түсуде. Ал қолөнершілердің өздері коллекцияның тәжі ақжол жұмысы дейді. Өйткені бұл бір сөздің мағынасы кең ауқымды және қасиетті тілекті сипаттайды. Біздің туындыларға қызығушылықтың артуы біздің керек екенімізді, халқымыздың тарихын ұмытпауының дәлелі деп ойлаймын. Отбасыларға осы ауыз біршілік пен ұрпақтар сабақтастығына назар аудару қажет болғанын көрсетеді. Бұл бізге миссия болды. Өнерде әркім өзінше ерекшеленгісі келеді. Көптің арасында жоғалмау үшін қолтаңбасын қалдыруға тырысады. Қолөнерші арулар өздерінің артықшылығын көрсететін жолды тапқанына сенімді. Олардың шығармашылығы үнемі ізденісті талап етеді. Себебі әрбір жұмыс қайталанбас өнер туындысына айналып өмірге келеді. Мөлдір Садырғалиева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамбонов, ТДК 42 телеарнасы.